армысыздар. Аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, солды адумада Марат Шақсылығылы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Өңірде газға қосу қызметтерінің құны арзандайды. Ол үшін облыстық бюджеттен 500 миллион теңге бөлінді. Биыл Талдырған қаласын газдандыру жұмыстарын бітіріп жатырмыз. Пандемия пәрменімен емтихансыз-ақ оқуға түсуге болады. Биыл колледждерге түсу тәртібі өзгерді. Кәмелетке толмаған балалардың ата-аналарының ЕЦП арқылы құжаттар тапсырылады. Қазіргі күнге уже портал жақсы жұмыс істеп тұр. Таза болса табиғат, аман болар адамзат. Мейірімді жетісу еріктілері Балқаш көлі жағасын қоқыстан тазартты. Болашаққа деген осындай керемет табиғатымызды қалдыру үшін осы шараны біз өткізудеміз. Өңірде көгілдір отын тұтынушылар саны көбеймек. Газға қосу қызметтерінің құнын арзандату үшін облыстық бюджеттен 500 миллион теңге бөлініп отыр. Аталған қаржыдан жағдайы төмен отбасыларға да жеңілдіктер қарастырылмақ. Бүгінге дейін Алматы облысында 1 миллион 137 үй табиғи газға қосылған. Көрсеткіш 56%. Қала аудандардағы газдандыру жұмысы жайлы тілші бейнематериалында. Қазір Қарабұлақ ауылының 43 тұрғыны тиімді шарттар арқылы газбен қамтылған. Бірі Алшынбаевтар әулеті. Мемлекеттік бағдарламамен еш пайызсыз үйлеріне газ кіргізіп отыр. Көмір сатып алу, оны тасу машақатынан құтылғандарына қуанышты. Тартқызғанымыз мөлшері 270 мыңдай шығып отыр. Бұл өте қолайлы. Бұның қолайлысы біріншіден рассрочка деген зат бар. Сол өте ыңғайлы болып тұр. Біздің мысалы жай осы ауылды жерлерге 8 айға рассрочкаға созылып отыр. Облыс әкімімізге өте көп рахмет. Оксының үлесі өте көп. Биыл Ескелді ауданында газдандыру жұмыстары қарқынды жүруде. Бұл мақсатта облыстық бюджеттен 1,7 миллиард теңге бөлінген. Жыл соңына дейін 5,5 мың ауыл тұрғыны табиғи газдың игілігін көрмек. 2014 жылдан бастап біз газдандыру саласына 61 миллиард мемлекеттік бюджеттен 12,5 миллиард Қазтрансгаз есебінен және де 14,5 миллиард жеке инвестициялар есебінен қаражат тартылды. Ең басты жұмысымыз биыл облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес облыс әкімінің жаңағы көмегіне байланысты біз биыл Талдырған қаласын газдандыру жұмыстарын бітіріп жатырмыз. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында осы жылдың тамыз айында Сарыөзек, Бақанас аудан орталықтары мен Талғар ауданының үш елді мекенінде газ құбырлары тартылады. Құрылыс жұмыстарын аяқтау жыл соңына жоспарланған. Ал Талдықорғанда газдандыру аяқталуға жақын. Табиғи газға 54 мың абоненттің 48 мыңға жуығы қол жеткізген. Бүгінде 13,5 мыңнан астам талдықорғандық көгілдір отынның пайдасын көріп отыр. Көп қабатты сектордағы үйлерді сұйытылған газдан табиғи газға ауыстыру да қарқынды жүруде. Он очень экономичный, хорошо горит, не воняет. Табиғи газға қосылғанымыз өте тиімді болды. Жақсы жанып тұр, иісі де шықпайды. Біздің КСК-да 400 пәтер бар. Бүгінде олардың 320-сы табиғи газға қосылған. Тұрғындар өте қуанышты. Қазіргі таңда Алматы облысындағы 20 ауданның 15-ine газ тартылған. Газдандырылмаған аудандар үшін жобалық сметалық құжаттама жасалуда. Келер жылы облыста тағы 300 мың тұрғын үй табиғи газға қосылу мүмкіндігіне ие болмақ. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Биыл колледждерге түсу тәртібі өзгертілді. Оған себеп пандемия. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің бұйрығына сәйкес оқуға тапсыру құжаттары екі үлгіде қабылданып жатыр. Бірі қағаз түрінде, екіншісі электронды форматта. Сонымен қоса енді талапкерлер кәсіптік білім беретін мекемелерде оқу үшін ешқандай емтихан тапсырмайды. Үлкен өмірге аяқ басқалы жатқан талапкердің бірі Ұлтуа Мангелдиева. Ескелді ауданы Алдабергенов ауылынан 11-ші сыныптан соң облыс орталығына оқу іздеп келіпті. Арманы IT саласының маманы болу. Талабы зор талапкер құжаттарын оқу орнына өзі келіп тапсыруды жөн көріпті. Әрі білім ордасын көзімен көріп танысып қайтпақ. Бала күнінен өзім ойлап келе жатқан мамандығым. Сол өзім енді 11-ші класымды бітіріп осы оқуға тапсыруға келдім. Мен бүгін екі құжатымды ғана өткіздім. Өзім жеке куәлігіммен 11-ші класстан кейінгі аттестатымды алып келдім. Оқуға түстім, түспедім, конкурсқа қатысып жатырмын. Оны келесі айда анықталады.
Бұрын талапкерден 4 құжат талап етілетін. Коронан дитке байланысты 2-у қысқартылды. Яғни 086 медициналық анықтамамен болашақ студенттің 3-4 өлшемді суреті кешіктіріліп әкелуіне рұқсат. Ал құжаттарды оқу орындарына әкеліп өткізу процесінде санитарлық ережелер енгізілген. Әлеуметтік арақашықтық, бетперде, қызуды тексеру сынды тәртіппен қабылдануда. Кіреберістегі арақашықтық белгіленген көрсетілген сызықтарды арқылы тұрып, құжаттарды өткізу кезінде одан кейін жаңағы медициналық қызметкердің тексерісінен өтіп, қолын және басқа да контактіге түсетін жерлердің обработка жасап медициналық немен сұйықтықпен одан кейін барып құжаттарын тапсыра алады. Мемлекеттік қызмет түрінің регламенті сенбі күнін есептеген кезде түскі үзіліс уақыты 1-2 аралығын қамтып отырып сағат 9-дан кешкі 6:00-ге дейін жұмыс жасайды. Жатақханаға қабылдау жайы дәл осылай болашақта жаңағы қазіргі қағаз түрінде, болашақта жаңағы осы электрондық үкіметтік портал арқылы да біз қолға аламыз деп ойлаймын. Сонымен қоса қазір түлектер қалаған колледжіне үйден шықпай-ақ оқуға түсе алады. Ол үшін ЕГОВ порталында цифрлы қолтаңбасы арқылы тіркеу жасауы керек. Бұдан бөлек бүгінде техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі білім беру ұйымдарында виртуалды кеңес беру штабы жұмыс істеп тұр. Онда мамандар онлайн байланыста ата-ана, түлектермен оқу орны, құжаттар реті, жатақхана алу тәртібі жайлы кеңінен кеңес береді. Айта кетейік, бүгінге дейін колледждерге оқуға түсу үшін 5707 құжат өткізілген, 100-ге жуығы электрондық үкімет арқылы қабылданды. Портал арқылы оны әр кәмелетке толмаған балалардың ата-аналарының ЕЦП арқылы құжаттар тапсырылады. Енді кәмелетке толған балалар өздерінің ключтары арқылы қазіргі күнге уже портал жақсы жұмыс істеп тұр, құжаттар қабылданып жатыр. Ата-аналар енді бұрынғы өздерінің колледжді барып көрейік, өзіміз ғана апарып тапсырсақ деген немен өткізіп атыр. Қабылдау күндері 20 тамызға дейін жүреді. Мәдениет колледждеріне құжаттар осы шілде айында шектеледі. Облыста 76 кәсіптік білім беретін мекеме бар. Биыл бұл колледждерге 11363 адам қабылдау жоспарлануда. Оның 8000-ға жуығы 9-шы сыныптан кейін келгендер. Айта кетейік, пандемияға байланысты колледжге түсу үшін талапкерлер ешқандай емтихан тапсырмайды. Тек өнер және мәдениет мамандықтары бойынша оқуға түсушілер шығармашылық сынақтан өтуі тиіс. Әмина Құдайберген, Нәдір Хамзин, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қаралы хабар. Жасындай жарқ еткен ғұмыр. Бүгін Алматы облысы Талғар ауданының әкімі Жолан Омар өмірден озды. Небәрі 41 жастағы ол осыдан 2 апта бұрын пневмониямен ауруханаға түскен. Жолан Ыбырайақынұлы 1979 жылы Жамбыл ауданы Беріктас ауылында дүниеге келген. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін заңгер, Қазақ ұлттық аграрлық университетін кадастр бакалавр мамандықтары бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын Кирзавод 1 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде атқарушы директор болып бастаған. Кейінгі жылдары Қаскелең жер кадастрлық филиалының басшысы, Қазақстан Республикасы жер ресурстарын басқару агенттігінің облыстық филиалына жетекшілік етті. Алматы облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы болды. 2017 жылдың 1990-ында Райымбек ауданының әкімі қызметіне тағайындалды. Аз уақыт ішінде шекара шебіндегі қайта құрылған Нарынқолды қалыпқа келтіруге барын салды. Нарынқолдың әйгілі картобын өсіріп, алқа апты ұлғайтып, элиталық тұқым алуға дейін жеткізді. Іскерлігінің арқасында кейін өңірдегі тағы бір үлкен аудан тізгінін ұстады. Талғар ауданына әкім болған 10 айында көп қабатты тұрғын үйлерді орталықтандырылған жылыту қазандықтарына қосу, көгілдір отынмен қамту ісіне жіті көңіл бөлді. Нәтижесінде Бозторғай, миллиард шағын аудандары табиғи газға қосылды. Жалпы Жолан Омар тірісінде көптен көмегін аямаған арда азамат, ел үшін көтерген туы, жақсылығы, жарқын бейнесі мәңгілік елесінде сақталады. Марқұмның артында 4 баласы мен жары қалып отыр.
Кербулақтық азаматтар ауыз біршіліктерін көрсетті. Тәжді тажалмен көресу үшін орталық ауруханаға 15 оттегі концентратын сатып алып берді. Енді медициналық құрылғылар адам өмірін сақтап қалуға қосымша тыныс алуға мүмкіндік береді. Жалпы аймақта соңғы 2 айда пневмониядан 147 науқас емделіп шыққан, ал қазір 55 адам провизорлық бөлмеде ем алып жатыр. Оның 5-еуі жансақтау бөлімінде, жағдайлары өте ауыр дейді мамандар. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Кербұлақтықтар осындай қиын кезде бірігіп ел болып қана бұл індеттің алдын аламыз дейді. Аудандық ауруханада 35 төсектік провизорлық стационар 90 төсектік провизорлық стационарға көбейтілді. Оның ішінде жансақтаулық төсек 8 төсекке көбейтілді. Оның алдында 6 болған, 2 төсек қосылды, 8 болды. Бүгінгі таңда Кербұлақ ауданы тұрғындарының ұйымдастыруымен бізге 15 оттекті концентрат жеткізілді. Бар күш қуатымызды, білімімізді аудан халқының емдеуге жұмылдырамыз. Қапшағай қалалық ауруханасына қамқор жүрек мүгедектер қоғамдық бірлестігі әлеуметтік көмек көрсетті. Қайырымды жандармен бірлесіп, тынысы тарылып, өмір үшін күресіп жатқандарға 2 тыныс алу аппаратымен 4 оттегі алмастырғыш құрылғы жеткізді. Тағы емделушілерге қажетті дәрі-дәрмектер де бар. Егізге мұрындық болған Ләззат Салықова корона індет өршіп тұрған сәтте ел болып өмір үшін күресуіміз керек дейді. Ол жасанды тыныс алу аппараттары арқылы науқастарды аман алып қалуға болатынын айтады. Біз жалпы 631 мың тенге жинадық. Бірден қолдағы бар қаражатқа тыныс алу аппаратын алдық. Қалған парацетамол, градусник сынды емханаға қажеттіліктер. Қолдау көрсеткен азаматтардың көмегін тиісті мекемеге жеткіздік. Я хочу поблагодарить. Біз мүгедектер бірлестігіне алғысымызды білдіреміз. Қазіргі уақытта бір аппараттың өзі адам өмірін құтқаруға мүмкіндік береді. Дегенмен бізге мұндай құрылғылар әлі де қажет. Сондай-ақ балаларға арналған түрлері де қажет. Себебі қазір кішкентай бүлдіршіндерде жиі ауыра бастады. Оларға үлкен баллондар мен тыныс алу қиын. Жетісулық демеушілер жарап тұр. Талдықорғандағы тұрмысы төмен 10 отбасын азық-түлікпен қамтамасыз етті. Жалпы қайырымдылық қоржында әр жанұяға бірінші кезекте қажетті ұн, сұйық май, қант, макарон өнімдері бар. Бұған қоса тазалық заттары да қамтылған. Тағам түрлері салынған қораптарды тиісті мекенжайға мерімді Жетісу фронт кеңсесінің еріктілері жеткізді. Жалпы алдағы уақытта осы топ өкілдері 20-30 отбасын тағы азық-түлікпен қамтымақ. Осы аптаға жоспарлап отқанымыз 20-30 отбасыға көмек көрсету. Енді ары қарайды демеушілер іздеп отырмыз. Демеушілер де өздері бізге шығып, жаңа қолдау көрсетуге әзір екенін айтып отыр. Және де осы пандемиян жаңа қарғын басталғаннан кейін осы қауырт желіміз 404-404 іске қайтадан қосылған болатын. Сонымен қатар осы медицина жағынан болсын, сонымен қатар жаңағы 40-500 теңге жайында болсын. Одан кейін жастарымыздың оқуға орналасу бойынша жаңа ЕГОФ арқылы соның барлығы бойынша колл центрларымыз барлығы іске қосып, жаңағы кісілер бізге хабарласып, сол бойынша барлық жаңа мекенжайлар тексеріп, азық-түлікпен көмектесіп жатырмыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорған қалалық халыққа қызмет көрсету орталығы жаңа форматта жұмыс істеп жатыр. Сол арқылы келіп кетушілердің саны 2 есеге азайып, күніне 150-200 адам қабылдайды. Оның өзі алдын ала брондау арқылы келгендер дейді саладағылар. Сондай-ақ облыс орталығы тұрғындарының цифрлық сауаттылығы артып, электронды үкімет порталы арқылы қызмет түрлерін онлайн алатындар көбейген. Қалалық халыққа қызмет көрсету орталығы 106 қызмет түрін көрсетіп отыр, яғни қағаз жүзінде. Бұған себеп пандемияға байланысты көп қызмет түрі электронды форматқа ауыстырылған. Талдықорған бойынша мұндай қызмет көрсететін 28 электронды үкімет порталы бұрыштары ашылған. Қалаға қарасты Өтенай, Еркін ауылдық округ әкімдіктері мен жұмыспен қамту орталықтары арқылы мәселеңізді шешуге болады. Бірақ соған қарамастан халыққа қызмет көрсету орталығынан кеңес алушылар да көп. Бір жұмыс күнінде 400-ге тарта адам келіп кетеді екен. Бұл халыққа жаңағына індет деп отырмыз ғой міне. Халықтың денсаулығына қазір алаңдаушылық туындап отыр. Солына індеттің таралмауын алдын алуына жаңа карантиндік режимді сақтап, осының алдын алу мақсатында электронды үкімет арқылы кезектерін брондап арқылы келіп отыр. Бұл брондап келген себебі азамат өзінің уақытын біріншіден тиімдейді, тиімді өтсе де бұл орталықтың қасында көп отырмайды. Яғни өзінің сағат 9-ға брондатса,
9-15-ке дейін бұл бронның қызметін 15 минут ішінде алып кетеді. Орталық тек үш санаттағы адамдарды бронсыз, кезексіз қабылдайды. Ол көп балалы аналар, зейнеткерлер мен мүгедектер. Оларға арнайы екі терезе қарастырылған. Сондай-ақ келушілердің басым көпшілігі жеке куәліктерін ауыстыру, зейнетке шығу және баспаналарын кепілге қою туралы анықтамаларға келіп жатыр. Барлығы кемінде бір күн бұрын брондау арқылы жүзеге асады. Жеке куәлігін алу үшін келем. Негізінде мынау карантин кезінде брондау деген нәрсе өте жақсы екен, уақытымен келіп, уақытында өзіңнің құжатыңды рәсімдеп алуға өте мүмкіндігім ол шаруа. Осында мына осы халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлеріне рахметімді айтқым келеді. Сондай ыңғайлы жағдай жасап отырды. Сонымен қатар кейбір мүгедек жандар мемлекеттік қызметті үйде отырып ала алады. Ол үшін 14-14 нөміріне хабарласса болғаны, мамандар 56 сағат ішінде барып қызмет көрсетеді. Жалпы орталық аптаның 5 күнінде таңғы 9-дан 15.00-ге дейін жұмыс істейді. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде 16 миллион 500 мың адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 653 мың адам көз жұмған, 10 миллион адамды айықтырып қатарға қосқан дәрігерлер. Кезек Жаһан жаңалықтар топтамасында. Ақштағы Джордж Вашингтон университетінің ғалымдары адамдардың коронавирусқа шалдыққанын бірден анықтайтын құрал ойлап тапты. Алтынмен қапталған құрылғы өте жұқа өткізгіштен тұрады. Адамның дертке шалдыққанын білу үшін алдымен детектордың бетіне коронавирусқа сезімтал реагент жағылады. Вирустың бөлшектері детекторға тигенде ол сәулесін өзгертеді екен. Бұл құбылысты телефон камерасымен көруге болады. Бразилия халқы карантин кезеңінде де цирк қойылымын тамашалай алады. Енді тұрғындар өнерпаздар өнерін көлікпен барып көреді. Ол үшін арнайы орын салынған. Жабық ғимаратқа бір мезгілде тек 40 машинаның кіруіне рұқсат. Ал көлігі жоқ азаматтар жалға алуына болады. Билет құны 15-20 доллар шамасында. Айта кетейік, бұл елде көркем өнер галереялары мен фильмдерді де дәл осылай көлік ішінде тамашалауға болады. Әлемдегі ең үлкен әткенше Қытайдың орталығында ашылды. Чунсин қаласындағы аттракцион Гиннестің рекордтар кітабына енген. Кемпір қосақ түсті арканың биіктігі 100 метр, ал мұнара биіктігі 108 метр. Әткеншектің тербеліс жылдамдығы сағатына 130 шақырым. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, пандемияға байланысты құрбан шалу рәсімі онлайн өтеді. Ол үшін елімізде құрбан 2020 кезет сайты іске қосылды. Қашықтан құрбандық шалуға арналған порталда адамдар сойылар малды өздері таңдап, ақысын онлайн төлей алады. Оның еті түгелдей мұқтаж жандарға таратылады. Әрбір аудан қалаларда мал сойылатын арнайы орын белгіленген. Онда тек онлайн тапсырыс бергендердің ғана құрбаны шалынады. Бөгде адамдар кіргізілмейді, тек имамдар мен қасапшыларға рәсімге қатысуға рұқсат. Ал етті әлеуметтік осал топтарға еріктілер таратады. Берген құрбанның жеткізілуін тұрғындар бейне жазба арқылы қадағалай алады. Ал сес мамандары діни рәсімнің карантин талаптарына сай өткізілуін бақылауға алады. Айта кетейік, корона індет салдарынан мешіттердің жабылуына байланысты құрбан айт намазы да оқылмайды. Құрбан айт мерекесі 31 шілдеге бекітілді. Екісі күн батқанға дейін жалғасады құрбандық шалу. Осы күндерден тыс басқа уақытта шалынса, ол мал жайғана үйіңізді етпен қамтамасыз еткен болып қалады. Құрбан 2020 сайты құрбан шалу деген рәмізді таңдайды. Қойма, ешкі, сиыр, түйе соны таңдайды және неше бас мал салғысы келеді. Соған таңдау жасайды. Тағы да бір ұяшығы бар, ол мұқтаж жандардың өтініш қабылдайтын. Ол жерде кімде-кім әлеуметтік жағдайы төмен болған болса, тапсырыс берсе болады, сол шалынған құрбандықтың еті ол кісілердің қақпасына дейін жеткізіліп берілетін болады. Тоятын жерінде ауыз сумен қамтылған болған, және де асфальтталған, бетондалған ашық ауада жүргізіледі. Жаңағы сойылатын малдардың ветеринарлық жаңағы справкасы деп айтамыз ғой, сол болу керек. Яғни қасапшылар ол кісілердің жаңағы медициналық тексерістен өткізілу керек, инфекциялық ауруларға, яғни бруцеллезға сондай справкасымен ғана қабылданатын болады. Яғни әр малдан кейін дезинфекциялық іс-шаралар жүргізіліп өтіледі.
жерлерде санитарлық нормаларды сақтайтын бізде 4 мобильді топ құрылатын болады. Көліктерді етті тасығауаған уақытта ол етті апарып кеген екен дезинфекциялық шаралар жаңағы толықтай көлікті обработкамен қамтып өтеді. Тазалық, саулық негізі. Талдықорғандық мерімді жетісу еріктілері Балқаш көлінің лепсі жақ жағалауын қоқыстан арылды. Коронавирустық инфекцияның таралуын болдырмау үшін бетперде таратты. Шара аясында облыстық экология және аудандық полиция департаментінің қызметкерлері жасыл ел жастар қанатымен бірге 20-ға жуық демалыс орнын аралап, демалушыларды тазалық сақтауға шақырды. Көл жағасының тазалығын сақтау әрбір адамның міндеті. Экологтар көлге келген демалушыларға қоқыс торбаларынан бөлек жаднама қағаздарында таратты. Бірақ көбінесе демалушылар қоршаған ортаның гигиенасын ескермейді. Нәтижесінде тұрмыстық қалдықтар тікелей жағалауда қалып жатады дейді сала маманы. Қазақстан бойынша жылына 5 миллион қатты тұрмыстық қалдықтар жылына пайда болатындарымызге белгілі. Оның ішінде 15% ғана өнделеді. Оның өнделмейтін себебі бізде қалдық осындай жерлерден пайда болғандар сол жерде қалып қалады. Болашаққа деген осындай керемет табиғатымызды қалдыру үшін осы шараны біз өткізудеміз. Шара аясында талдықорғандық мейірімді жетісу еріктілері де белсене іске кірісті. 1000 шаршы метр жерді тазалап, 100-ден астам қап қоқыс жинады. Балқаш көлінің жағасында экоакция ұйымдастырып, алыс жақыннан келген меймандарға медициналық маска таратты. Жалпы көл жағасында қоқыс қалдырған жағдайда 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Акцияны ұйымдастырушылардың айтуынша, халықтың мәдени деңгейі жыл сайын артып келеді. Алайда мұндай жұмыстар үнемі жасалу керек. Алдағы уақытта осы сынды шаралар Алакөл, Қапшағай көлдерінің жағасында да жалғасын таппақ. Медет Жұмабай, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.